Азан болыпты, тұрайын. Жұмысқа баруым керек. Қыздар, Айша, Аружан, тұрыңдар. Айдос, Жандос, тұрыңдар. Тұр, бол, тез, кішкентайды оятпаңдар. Ау, анашым. Не болды, анашым? Тұрыңдар, тұр, тұр, мен қазір жұмысқа кетем. Қазір мен тамақтарын істеп жіберейін, сендер жуынып шайыныңдар, иә ма? Жарайды, анашым. Ал енді мен қазір жұмысқа кетем, сендер балаға қарап, Айша, сен балаға қара, Аружан, сен баланы не істе. Балаға қарап отырыңдар барлықтарың, иә ма? Мен қазір Аружан мен Жандосты екеуін бірге сабаққа апарам өзім, иә ма? Сен стипендияны да алдың ба? Жоқ, анашым, әлі түскен жоқ. Онда қазір стипендияңды қарап келсем онда. Жарайды. Тез-тез тамақтарымызды ішіп алайық. Шайларыңды ішіп болсаңдар, тамақтарыңды жеп болсаңдар, тұрайық, болды. Иә, анашым. Анашым, мен сізбен бірге шығып кетейін да. Иә, жарайды. Қызым, сен не істе, дастархан орнын жинай сал, иә ма? Сосын балаға қарап отыр. Жарайды, анашым, уайымдамаңыз. Менің кошелегім қайда? Соткаңды алдың ба? Жоқ, алған жоқпын. Қазір соткамды алып келемін барып. Ал болды, жүріңдер. Балам, сен ойнай тұр, иә ма? Жарайды, анашым. Ал кеттік, шығып кетейік бәріміз бірге. Мына дастархан орнын сүртіп алайын, не болды? Шаршап кеттім ғой. Ұлан, келе ғой. Мынаны қара, күшті машина. Кел маған, соскаңды еміп ал. Мен барып мына баланы. Енді көрейін, кім екен? Алло, кім екен? Қызым, мен ғой. Ау, анашым. Балаға сүтін бердің ба? Иә, бердім, бердім. Беріп жатырмын. Иә. Қазір мен жұмыстан қайтам шамалдан кейін. Айша, мен стипендиям түспепті әлі. Анашыма звондаса онда. Жоқ, звондаудың керегі жоқ, айтып қойдым мен уже. Иә, иә. О, келдіңдер ма, балдар? Аружан, Жандос, келіңдер. Тез-тез киімдерін шешіңдер да. Қазір тамақ дайын болады, анашыма да звондап жіберейік. Айдос, ау, анашыма звондап жіберші. Жарайды қазір. Алло, анашым, қаяқтасыз? Келе жатырсыз ба? Иә, иә. Келе жатырмын дейді. Иә, иә. Тез киімдерін шешіңдер да, тамаққа келеміз. Келіңіз, анашым, дәл үстінен түстіңіз тамақты. Қазір мен қолдарым жуып келейін. Ой, күшті тамақ жасап қойыпсың, қызым. Ой, анашым, күнде жейтін тамақ қой. Қазір мен қолымды жуып келейін, иә ма? Ал мен де таңғы асқа келейін. Келе ғой. Анашым, маған кружкаңыз. Шай құяйын. Ал сонымен, Айдос, сен балаларды оқыттың ба? Жоқ, енді оқытам. Енді келді бұл балалар. Ал тез-тез тамақтарыңды ішіп, сабақтарыңды оқып ұйықтаңдар. Жүре ма? Жарайды, анашым. Ал балдарым, не істеп жатсыңдар? Анашым, мен балаларды қадағалап жатырмын. Сабақтарына көмектесіп, тез-тез сумкаларыңа салып ұйықтаңдар, жүре ма? Жарайды, анашым. Уф, біттім ау балаларды. Анашым, біз сабақ оқып болдық. Енді ұйықтаңдар.